Шыңға өрлі жобасының тиімді түсі зейнет жасындағы адамдарды жұмыспен қамтамасыз ету. Сонымен қатар аз қамтылған отбасынан шыққан балаларға тегін білім беру. Осылайша қарт кісілер жұмыспен қамтылып, жеткіншектер уақытын бос өткізбей, білім алуға жұмсайды, дейді бастамашылар. Жалпы жобаның ең басты мақсаты біздің ата-әжелеріміздің үлкен кісілердің кішкентай бүлдіршіндерге беретін үлкен тәрбиесі, тәлім тәрбиесі деп санаймыз. Себебі көп балалы жанұядағы ата-аналардың балаларға сабағымен үлгермей жатуына осы клубтың үлкен үлесін көрсетеді, көмегін көрсетеді. Орталықта қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын, математика пәндері тереңдетіліп оқытылады. Сонымен қатар музыка, шахмат, би, сурет, компьютер білімін арттыру үйірмелері бар. Елімізге аты мәлім қоғам қайраткерлері де осында еңбек етеді. Мен деген осы сол мынаны бастаған кісілердің шақыруымен осы шыңға өрлі деген клубта сахна шеберлік деген сондай сабақ беріп жүрем. Біріншіден онлайн сабақ болған, ал енді олардың бітіргенде келіп сондай мінекі творческий встречи дейді, сондай да бар. Балаларға да келем, онлайн да сабақ берем. 240 балаға арналған орталықта шығармашылыққа жетелейтін түрлі үйірмелер жұмыс істейді. Шахмат, музыка, сурет салу өнерін меңгеруге ниет танып жатқандар аз емес. Себебі адамның шыңға өрлеу жолы дәл осындай үйірмелерден басталады. Сонымен қатар жарты ғасырға жуық тәжірибесі бар 12 ұстаз бастауыш сынып оқушыларына сабақ береді. Мұндай бастама өскелең ұрпақ арасына алтын көпір орнатуға бірден бір себепкер дейді. Мына шыңға өрлеуді ұйымдастырған осы жобаны жасаған біздің ауылға осы Алатау кентіне келіп жасаған біздің бауырларымызға көптен көп шын жүректен рахмет айтқым келеді. Аз қамтылған және көп балалы отбасыларға өте тиімді жоба жақын арада еліміздің басқа өңірлерінен де ашылмақ. Бүгінде Алматының алты ауданында әлеуметтік клуб жұмыс істеп тұр. Назерке Байтөлеова, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.